Облыс орталығында санитарлық тазалық мәселесіне ерекше назар аударылды. Жуырда қала көшелеріндегі қоқыс тастайтын арнайы орындарға бейне бақылау қондырғылары орнатылды. Дәлірек айтқанда осында 50 орынға камера қойылған. Келесі сюжетте. Неусипов көшесінде орнатылған бейне бақылау камерасына түсірілген заңсыз әрекеттер тәулік бойы жазылып тұрады. Өйткені тұрғындар контейнерге жетпей үйден алып шыққан қоқыстарын айналасына тастай салады. Желмен ұшқан көң қоқыс көшеге шашылып, санитарлы талаптар сақталмай жататын біліп те көріп те жүрміз. Қала басшылығы осы без берекетсіздікті болдырмау үшін қоқыс төгетін арнайы орындарға әзірге 50 камера орнатқан. Бұл жұмыстар келер жылда жалғастырылатын болады. Сонымен қатар ескірген контейнерлерді жаңасына ауыстыру қолға алынып отыр. Қажеттілгенде бұйылға, осы жылға 1000 контейнер алынды. Ауыстырылды, қазіргі заманда жетпейтін жерлерге қосылуды. Ағым, жеттілікті, көбінесе өртеніп кетеді, сондай проблема болып тұр. София Каресова 30 жылға жуық Неусипов көшесінде тұрады. Үй маңындағы қоқыс төгетін орының үнемі шашылып, көшенің сұрқын бұзатындығына өкпелі. Тұрғындар көлікпен келіп, арнайы орынға жетпей төге салатынына налиды. Адамдардың сана сезіміне өзгеріс керектігін айтады. Шырларыңды лақтырмаңдар жерге, балдарыңызды да үйретіңдер соған деймін. Біздер енді үлкен кісілеріміз, жастарымыз 70-ке келді, біздер енді айтып келе жатырмыз. Немеремізге де айтамыз, балдарға да айтамыз, бәріне айтамыз. Үйрету керек балдарды, үйрету керек. Өздеріңізге тек мына бастарыңызға кішкене не керек, ми керек. Лақтырмаңдар, тазалық болсын кішкене. Өз үшін ғой, өз әр кісі жасайды өз үшін. Айтпақшы, бүгінгі таңда облыс орталығы бойынша 750-ден астам қоқыс салатын арнайы орындар бар. Осы орындардың барлығына камера орнату келер жылы жалғастырылатын болады. Ұлықпан Елеу, Рүстем Ишшанов, Алтынбек Қабделов, Ақжайық телеарнасы.